Бірыңғай ұлттық денсаулық сақтау жүйесін жетілдіру қажет. Қарағандыда Қазақстан Республикасы вице-премьері Ербол Орынбаев пен денсаулық сақтау министрі Салидат Қайырбекованың қатысуымен республикалық жиын өтті. Ағымдағы жылдың бірінші жарты жылдығы қорытындыланып, 2014 жылға бағытталған жоспарлар баяндалды. Бірыңғай ұлттық денсаулық сақтау жүйесін енгізу арқылы халық денсаулығының негізгі базалық көрсеткіштерін жақсартуға мүмкіндік туды. Қызмет көрсету сапасы жақсарып жатыр. Емделуші өзі қалаған дәрігер мен мекемесін таңдау құқына ие болды. Ала халаттылар жоғары технологиялар мен емдеудің жаңа тәсілдеріне қол жеткізіп жатыр. Бұдан басқа кепілденген медициналық көмек берудің бірыңғай тарифі құрылды. Бұрынғыдай бірыңғай ұлттық денсаулық сақтау жүйесі 2010 жылдың қаңтарында енгізіліп, қазір жүзеге асырудың екінші сатысында, деді жиынға қатысушылар. Бірыңғай ұлттық денсаулық сақтау жүйесінің бірінші кезеңдегі қорытындысын біз жария еттік. Алып қарасақ, осы бірыңғай ұлттық денсаулық сақтау жүйесі төрт қағидат бойынша жұмыс істеу қажет. Біріншіден, бұл медициналық ұйымды еркін таңдау. Екіншіден, бұл бәсекелестікті арттыру. Үшіншіден, нәтижесіне байланысты еңбекақыны төлеу. Және де барлық осы процесті айқын ашық түрде жүргізу.